өңірде діни рәсімдерді өткізуге рұқсат берілді. Енді мешіттерде жұма намазын қоспағанда 5 уақыт намаз оқуға болады. Бірақ ғибадат етуге келгендердің саны 100 адамнан аспауы керек. Облыс бойынша 178 мешіт бар. Мешітке кіретін жерге дене қызуын тексеретін құралға қойылу керек. Және де ол қазіргі таңда біздің басым көпшілік мешіттердің барлығында бар. Кіреберіске мешіттің арнайы антисептиктер, яғни тазалағыш заттарды пайдаланатын адамдар кірген жамағат пайдаланатын оны да қою керек болады. Сонымен қатар мешітке келушілердің намаз оқығанда ара қашықтықты 2 метрді сақтау керек.